Біз Алматы қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің жатақханасы атынан Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдығына арнап осы өлең жолдарын тарту етеміз. Қабыл алыңыздар. Өнер білім бар жұрттар, тастан сарай салғызды, айшылық алыс жерлерден көзіңді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Аты жоқ құр арбаны 1000 шақырым жерлерге күн жарымда барғызды. Адамды құстай ұшырды, мал істейтін жұмысты отпен суға түсірді, отынсыз тамақ пісірді, сусынсыз сусын ішірді. Теңізде жүзді балықтай, дүниені кезді жалықпай, білгендерге осылар бәрі дағы анықтай, білмегенге танықтай. Біз де бекер жатпалық, осыларға таныспай, ат өнері білінбес, бәйгеге түсіп жарыспай. Жетілдеп шыққан көкшөптей жаңа өспірім достарым, қатарың кетті-ау алысқай, ұмтылыңыз қалыспай. Біз надан боп өсірдік иектегі сақалды, өнер жігіт көркі деп ескермедік мақалды. Біз болмасақ, сіз барсыз үміт еткен достарым, сіздерге бердім батамды.